Кісен ашқан түрмеден қашқан Алматы облысында тергеу изоляторынан қашып кеткен ер адам іздестіріліп жатыр. Ол зорлық жасап деген айыппен қамалған. Полицейлер кешелі бері жолдарға блокбекетті орнатып, ары-бері өткен көліктерді тінтіп жатыр. Қамауда отырған азамат 1998 жылы туған. Оның шығып қашуына қатысты да қызметтік тексеріс басталыпты. Күдіктіден көз жазып қалған полицейлер енді ел жұрттың көрген білгені болса 102-ге айтуын өтініп отыр. Қашқынды іздеп табу және ұстау үшін барлық күш пен құралдар жұмылдырылды. Сонымен қатар қашу жағдайын анықтау үшін қызметтік тексеру жүргізілуде. Жағдай облыстық полиция департаменті басшылығының бақылауында.